Солай бірінші трансплантациям солай есте қалып қалған. Бас ми өлімі тіркелген адамның органдары алынатын болса, ол бір адамды ғана емес, ол 5-7 адамды құтқара алады. Қазіргі таңда біздің елімізде банадай бүйрек трансплантациясы, яғни бір адамнан екі бүйрек алынады, екі адамға салынады. Бауыр трансплантациясы, жүрек трансплантациясы, өкпе трансплантациясы жасалынады елімізде. Және де көздің мөлдір қабаты. Мөлдір қабатына да сондай көз көру нашарлаған кезде, көздің көру бұзылған кезде, яғни көздің мөлдір қабатын алып салынады. Қазіргі таңда елімізде осындай 5 түрлі трансплантация жасалынады. Яғни мәйіттік трансплантациядан біз 5 адамды құтқара аламыз. Ең көп жасалынатын ағза ол бүйрек трансплантациясы. Яғни бүйрек трансплантациясы елімізде қазіргі таңда 1500-нан аса бүйрек трансплантация жасалды. Екіншісі ол бауыр трансплантациясы, жүрек пен өкпе, енді ол да қазіргі таңда Қазақстанда 100-ге жуық, уже 100-ден аса жүрек трансплантациясы жасалды. Ол көбінесе енді мәйіттік трансплантациядан алынады. Қан тобы сай келмейтін трансплантация дейді. Ондай трансплантация қазіргі таңда Қазақстанда жасалынбайды. Но соған біз қазір атсалысып жатырмыз. Жоспарымыз бойынша биылдыққа сондай технологияны Қазақстанда енгізу. Мана қан тобы сай келмейтін трансплантацияны жасау. Яғни бауырда ол Қазақстанда жасалынды бір рет. Ол сәтті өтті. Мана қан тобы сай келмейтін. Бірақ айта кететін жағдай бар, бүйрек трансплантациясында бүйрек кішкене қырсықтау дейді, қырсықтау орган болып табылады. Неліктен, өйткені бағана қан тобы сай келмейтін жағдайда бағанағы жүргізген еміміз кішкене ауытқу болатын болса, бағана бүйрегімізден, салған бүйрегімізден айырылып қалуымыз мүмкін да. Трансплантация жасалып шыққан науқастың келгенге дейінгі көзқарасы мен кеткеннен кейінгі көзқарасы екі түрлі. Неліктен мынау біздің больницаның есігінен шыққан кезде олар қуанышпенен отбасының алдына барады. Осындай қуанышты көрген кезде ары қарай ынтаң пайда болады да. Бауыр трансплантациясын көз тірі адамнан алу өте қиын, хирургиялық жағынан өте қиын операцияның бірі болып табылады, мысалы бауыр трансплантациясы. Бұл біздің бір медицинаның деңгейінің жоғары екенін көрсетеді. Неліктен шетелде, Европаны алатын болса, оларда ондай көп жасалмайды, аз жасайды. Біз ондайды көп жасаймыз. Ал олар бізге қайта айтады, вот сендерді бауырды туыстық трансплантация жасай алады екенсіңдер, бізде ондай өте қиындардың бірі, бізде саналы адам жасайды, ал Қазақстанда сендер бағанағыдай бауыр трансплантациясын тірі адамнан алып, былай бауырды екіге бөліп жартысын бағана ауырып жатқан адамға салып, екіншісін бағана донорға аман есен қалдыру, ол өте ауыр хирургияның бірі болып табылады. Орган алынғаннан кейін, яғни арнайы сұйықтықта сақталады. Мұзды ортада, яғни сұйықтықта жуылып, бағана орган тазаланып, сұйықтық органы мұзды ортада, яғни арнайы термоконтейнер дейді. Сол контейнерді реципиентке салғанға дейін не істеу керек болады. Сақтап, термоконтейнерді кейін реципиентке салынады. Яғни мәйіттік трансплантацияда басқа қаладан органды алып келген кезде біз арнайы термоконтейнерде органоконсервирующий раствор арқылы сонымен алып келеміз. Қанша күнде салыну керек? Бүйрек трансплантациясына 24 сағаттың ішінде бағана орган алынғаннан кейін науқасқа салыну 24 сағат. Ол максималды берілетін уақыт. Неғұрлым ерте салсаң, соғұрлым бүйректің ары қарай жұмыс істеп кетуі тез болады, және де ешқандай асқынулар болмауы мүмкін.
адамның қолында не істеген екен, ол командалық жұмыс болған екен, ол хирургтар да шаршайды. Мысалы, күндіз-түні больницада, науқастың алдында бірдеңе болып қала ма, біз бір адам жүгіріп кетпейді, біз бірге жүгіріп барамыз науқасқа баратын болсақ. Сонда командалық жұмыс болған екен, ол өте ауыр, шаршатады кішкене, да. Ал науқастың қуанғанын көрген кезде, ол кезде сен наоборот ынтаң ашылады да ары қарай жұмысқа кеттік деп. Ол үлкен соғыстардың бірі болып табылады ғой, енді мақты. Ауырып жатқан кісінің саған қалай айтсам болады, келіп рахметін айтқан кезде, рахмет балам, сен осындай өмір сыйладың деген кезде, ол сенің бір өте қуанасың да. Ең бірінші бір ұлттық трансплантация орталықтың құрылуы. Неліктен? Өйткені трансплантацияны бір бағытты жүйелендіруіміз керек. Алдыңа науқас келген кезде ауырып жатқанын көріп, өзіңде ойлайсында мұна науқас либо трансплантация жете алмай қазір қайтыс болып кетеді, либо сен бұл кісіге трансплантация жасап бересің, ары қарай ол кісі өзінің отбасымен бақытты өмір кешіреді деген. Ең екінші арманым сол. Трансплантация мұқтаж адам келген кезде оған максималды түрде көмектесу. Эфирде мыйдың кезет бағдарламасы тізгінде мен Жансұлу Дүйсенәлі. Ендеше өндіріске жіті тоқталайық. Кеттік. Болат темір мен көміртек ертіндісінен жасалған металл. Ең алғаш рет біздің заманымызға дейін 7-ші ғасырда ойлап табылған. Басында құрамындағы көміртек көптігінен бұл металл сыңғыш болады. Уақыт өте келе көміртек құрамын азайту арқылы елгіш болат алынады. Содан бері түрлі бұйымдар, қару-жарақ, құрал-жабдықтар өндіріле бастайды. Бүгінде болаттан тұрмыс тіршілікке қажетті бұйымдардың сан түрі шығарылады. Сондай өндірістің бірі елордамызда орналасқан. Бұл зауыт 2013 жылы ашылыпты. Бүгінде 20-ға жуық қызметкер қоқыс жәшігінен бастап, жарықтандыруға арналған тірекке дейін өндіреді. Зауыттың қуаттылығы айына 2000 тонна тірек, 60 қоқыс жәшігі 110-120 тонна металлоконструкцияларды құрайды. Ендеше өндіріске тоқталсақ, зауыттағы барлық станоктар Түркия мен Қытайдан алынған, ал шикізаттар отандық. Ол Теміртаудан әкелінген болат, пісіру сымы және флюс. Зауытқа болат надай орам күйінде жеткізіледі, сондықтан ең алдымен осы металл тегістеледі. Ары қарай ұзындығына қарай арнайы құрылғыда кесіледі. Дайын болған металл жапырақтары майстру станогына жүктіледі. Мұнда 4-5 рет елтіп болатты құбыр сындығы алыпқа келдіреді. Енді ұзындығына қарай темірдің екі жақтауы балқытылып, бір-біріне біріктіріледі. Пісіру процесі де арнайы станокта жүргізіледі. Ізінше балқытылған жерді тегістеу жұмысы басталады. Арнайы құрылғыда жарықтандыруға арналған тіректер теп-тегіс болып шығады. Сосын қызметкерлер монтаждау жұмысына қажет терезелері мен қосымша бөлшектері орнатылатын бөлігін кесет. Сол жерге металды пісіруші балқыту арқылы қосымшаларын орнатады. Ендігі процесс тазалау үстелінде жалғасады. Қызметкерлер шарқайрақ арқылы тіректің сырт келбетін тегістеп, артық металдарынан тазалайды. Дайын болған тауар ізінше мырыштау кезеңіне жіберіледі. Бұл процесс металл тотып кетпес үшін жасалады. 15-20 минут бойы дайын өнім ыстық мырыш ваннасына жіберіледі. Сонымен жарықтандыруға арналған тіректер ары қарай тапсырыс берушіге жіберіледі.
Жалпы зауытта желілік өндіріш жүйесі орнатылған. Дегенмен темірден түйін-түйі үшін шеберлердің де қолы артық етпейді. Мәселен, балқыту, тегістеу сынды процесті мамандар өз қолдарымен жасайды. Жаңа ғана көрсеткен өндіріс кезеңі зауыттың барлық бұйымына қолданылады. Яғни, метал конструкциясы болсын, қоқыс жәшігі болсын, осы өндіріс кезеңдерінен өтеді. Барлық тауардың жасалу жолы бір. Тек тапсырысқа байланысты өлшемдері өзгеріп отырады. Технология және оның авторлары, жетістіктер мен сәтсіздіктер, армысыздар эфирде хабар 24 телеарнасының техник жобасы студияда Талғатбек Абдығожа. Бүгін криптоға тыйым салып, серуендейміз. Ховер байкпен жұмысқа қатынау, швед компаниясының башысы өнір табысын пайдалана бастады. Крипто туралы бірде бір сөз жоқ, танымалы мессенджерде бұған қатысты тыйым салынды. Көру қабілеті нашар жаяу жүргіншілерге арналғаны, ерекше қажеттілігі бар адамдарға автономды көлік технологиясы қызмет етеді. Әлемдегі ең танымал мессенджердің бірінде криптоға тыйым салынды. Миллиардтаған пайдаланушысы бар қытайлық WeChat қосымшасының басшылығы осындай қадамға барды. Бұдан былай платформада криптовалюта сөзі мүлде қолданылмау шарт. Талапты ескермегендердің парақшасы бұғатталады. Пайдаланушы цифрлық ақшаға немесе NFT белгілеріне қатысты қызметтерді платформаға орналастыра алмайды. Орталықтандырылмаған цифрлық актив, сауда, операциялар, криптовалюта және NFT бойынша ұсыныс сілтемелер нұсқаулықтарды жарнамалауға болмайды. Жаңа ережелерді бұзған пайдаланушыға алдымен ескерту жасалып, кейін есептік жазбада шектеулер қойылады. Егер белгіленген мерзімде заң бұзушылықтары түзелмесе, онда қолданушының аккаунты бұғатталады. Болашақ өз қолымызда. Jetson Aero басшысы ұшатын Ховер байкпен жұмысқа қатынай бастады. Швециялық компания электрлі жеке ұшақтарға тапсырыста қабылдайды. Бас директоры Томаш Паттан бірінші рейсін сәтті орындады. Алғашқы рейс 21 мамырда орындалды. Компания басшысының жұмысқа бару уақыты 88%-ке қысқарды. Jetson Aero-ның Ховер байк өнімі тігінен көтеріліп қоналатын алғашқы электрлі ұшақ. Томаш Паттанның айтуынша, сапар үй маңындағы қону алаңынан басталып, орман арқылы жалғасқаны. Жоба жалпыға бірдей қол жетімді болуы керек. Құрылғының коммерциялық нұсқасы Jetson One деп аталады. Толыққанды қауіпсіз, мамандар осындай тұжырымға келді. Ұшу аппаратында 8 бірдей бұранда бары. Біреуі істен шыққан жағдайда да жұмысын тоқтатпайды. Проблема бұдан да күрделі болса, баллистикалық парашют жүйесі іске қосылады. Ұшқыш кабинасы жарысқа түсетін автомобиль үлгісінде жасалды. Салмағы 86 келі, 95 келіге дейінгі адамдарды көтереді. Максималды жылдамдық сағатына 102 шақырымды құрайды. Ұшақ ауада шамамен 20 минут қалықтап тұралады.
қайта қуаттауға 2 сағат жеткілікті. 2 ұшақ алдынала тапсырыспен жасалды. Жақын арада Сан-Францисколық тұтынушыларға жөнелтіледі. 2023 жылға тағы 3 тапсырыс түсуге тиіс. Ховербайктардың бағасы айтарлықтай қымбат. Алдынала депозит ретінде 22 мың доллар, кейін тауар жеткізілгеннен кейін 70 мың доллар төленуі шарт. Компания өкілдері электрлі ұшақтың тұтынушыларға бөлшек күйде жеткізілетінін айтады. Тауар иелері кейін өздігінен құрастырады. Заманауи технология жаяу жүргіншілерге де көмектеседі. Көзі нашар көретін жандарға қолғабыс қылады. Бұған дейін жоба тек автомобиль жүргізушілеріне қолданылып келген еді. Байпт AI компаниясы адамның мойнына тағылатын құралды ойлап тапты. Бағдарлама жасанды интеллектпен жарақталған. Гаджет иесін жаяу жүргіншілер жолына бағыттайды. Ол автономды көлік секілді жұмыс істейді. Барлық нұсқауы жаяу жүргіншіге арналады. Гаджет кедергілерді, көліктермен жаяу жүргіншілерді, өткіл дыбыстарды байқап, нысанның әрбір түріне арнайы музыкалық нотаны қолдану арқылы пайдаланушыға белгі береді. Байпт One деп аталатын құрылғы кезгелген жайтқа интуитивті әрекет етеді. Пайдаланушыға үшті дыбыстарды жеткізеді. Құлаққа барқыл емес, басқа да заманауи жүйелерді қолданады. Гаджет иесі жолдағы әрекеттерден құлағдар болады. Автономды көліктер көптеген функцияға ие. Көру қабілеті нашар жаяу жүргіншілер мұндайға мүмкіндігі жетпеуі мүмкін. Біз мәселенің әділетті шешімін таптық. Құрылғыны әзірлеуге 100-ден астам бета-тестер қатысты. Гаджет шамамен 3000 евро бағаммен қыркүйекте сатылымға шығарылады. Цифрлық медбике емделушіге дәріні уақытлы жеткізеді. Арнайы күтімді қажет ететін қарттарға ғана емес, ұмытшақ адамдарға да көмектеседі. Автоматты дәрі-дәрмек таратқышты Лонжевика инженерлері әзірлеп шықты. Белгілі бір медициналық препаратты тұрақты түрде қабылдап жүргендерге оның пайдасы мол. Технологиялық құрылғының құны салыстырмалы түрде арзаны, шамамен 200 доллар. Сатылымға әлі шығарылған жоқ. Гаджет дәрі-дәрмектің қабылдау барысын бақылай алады. Уақытында белгі береді. Құрылғы қажетті дәрі-дәрмекті бекіткен мөлшерде жеткізеді. Емделушінің препарат қабылдауда естен шығарған сәтін медбикеге баяндайды. Жоба сипаттамасына сай сандық медицина қызметкеріне көбірек ұқсайды. Негізінен қарт адамдарға арналған деуге болады. Және олардың денсаулығын бақылап, препаратты қабылдау уақытын естен шығармауын қадағалайды. Сонымен қатар құрылғы 81-дей критерий бойынша адамның жай-күйін назарда ұстайды. Медициналық картаны гаджетпен байланыстыруға болады. Дәрігерге жиі бармай-ақ құрылғының көмегіне жүгіне тұру жолы бар. Дәрі-дәрмекті қабылдау нұсқаулығын нақты орындауды талап етеді. Қажеттілікті жиі еске салып тұрады. Компьютермен жұмысты тиімдірек ету қажет. Кезек керек кеңес айдарында. Бүгін жаңа технологияның мол мүмкіндіктерін сөз етеміз. Бұл ұсыныстардың қайғайсы да жұмысты өнімді әрі тиімді етеді. Әуелгісі жеке компьютер деректерін қорғауға бағытталып отыр. Қауіпсіздік үшін кей ақпараттарға қол жетімділікті шектеуге болады. WinRAR арқылы уақытша мұрағаттау мүмкіндігі бар. Құпия сөз енгізіп қорғауға алу жағы қарастырылған. Екінші кеңесте деректерді өзгенің назарынан тыс қалдыруды көздейді. Құпия сөз жеткіліксіз болса, тінтірудің оң жағындағы сипаттамадан жасырын белгіні таңдау керек. Деректері қалтасы осыдан кейін жұмыс үстелінен жойылады. Қалтана қайтару жолы да бар. Компьютердің мүмкіндіктерін тереңірек меңгеріп арқылы жасырын файлдарды табуға болады. Керек кеңестердің тағы бірі браузердегі маңызды ақпараттарды қайтаруға бағытталып отыр. Шолғыштың қысқаша тарихын тексеріп, назарға ұсыну мүмкіндігі бұрыннан бар. Бірақ бұл іс пернетақтадағы Ctrl-Shift-T командасы арқылы жылдам жүзеге асады. Мәтін жазу кезінде көпшілік әріптердің өлшеміне келгенде қателеседі. Кейде барлығын кіші шрифтке ауыстыру қиын шаруа. Арнайы команданы орындап, ретке келтіру қажет.
Shift F3 батырмасы мәселені бір сәтте шешеді. Жан-жақты түрлендіруге болады. Ориология ғылымы пайда болды. Әңгіме қандайда бір физикалық немесе оптикалық құбылыс жайында емес. Күнделікті тұтынатын іспен антурасында. Массачусетс технологиялық институты Орео кондитерлік өнімін зерттеп, әзірлеу сырына үңілді. Іспенанның неліктен бір келкі бөлінетінін және оның жақтауына жағылатын шырын құрамын тексерді. Ғалымдар зерттеу жұмыстарына арнайы құрылғыны жасап шығарды. Орео піспенанының қалай әзірленетінін анықтады. Жақтауына жағылатын шырынның тек бір жақты бөліну сырын тексерді. Ғалымдар ориометр үшті баспасын қолданып жатыра, онысын ашық кодта әзірлеген. Қалаған адам ғаламтордан тауып, үй жағдайында зерттеу жүргіз алады. Бір қызығы, піспенан арасында жағылатын шырын қос тарапқа тең бөлінбейді. Зерттеу қатысушылары мұның сырын бірден түсіндіре алмады. Мамандардың айтуынша, піспенанның бұл түрі технология тілімен парадигмалық тәсілде әзірленіп жатыр. Ғалымдар Орео өнімдеріне қолданылатын арнайы шырынның ерекше екенін алға тартады. Негізгі жауап осында. Шырынды піспенанға жағу ісі де ерекше әдіспен жүргізіледі, дейді мамандары. Бүгінге осы хай-тек әлеміндегі басты жаңалықтарды айтуды жалғастырамыз. Егер сіздің де бізбен бөлісеріңіз болса, хабарласыңыздар. Электронды пошта экранның төменгі жағында көрсетілген. Сау болыңыздар. Жастар театры көрермендерін кезекті премьерамен қуантты. Бұл жолы ағылшын ақыны романтизм бағытының көрнек төкілі Джордж Байронның атақты Каин атты шығармасы сахналанды. Өнер ұжымы туындыға біраз өзгеріс енгізгенімен поэманың түпкі ойы сақталған. Көне текстен қашып, қазіргі текстке сай, сай сахнаға келістіріп, неғұрлым халыққа түсінікті болуына. Бізге заведующий литературный отдел көмектесті Балжан деген кісі. Сонымен бірлесіп жұмыс істегенбіз, аудармашымен бірге жұмыс істегенбіз. Қазақшаға аударғаны 2-3 айдай уақыт алды. 19-шы ғасырдың басында дүниеге келген туындыда көтерілген мәселелер бүгінгі таңда да өзектілігін жоғалтқан жоқ. Спектакльдің тәрбиелік мәні зор. Мұндағы Каин жаратушы туралы көп ойланады. Сан мыңдаған сұрақтарға жауап іздейді. Алайда адам ата мен хауанадан мардымды жауап ала алмағандықтан басқа қара күштердің арбауына түседі. Осылайша өзінің ет бауырын байқаусызда өлтіріп алады. Яғни қойылымның айтары не? Қандай жағдай болмасын, бала тәрбиесіне аса көңіл бөліп, ненің дұрыс ал ненің бұрыс екенін өз уақытында айтуға жет. Спектакльдегі адамның рөлін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ғани Құлжанов сомдады. Бұл қойылымды 1998 жылы Әуезов театрында ойнаған Абылдың рөлін, адамның рөлін Тұңғышбай ағам ойнаған. Бұл рөл өте жауапты рөл мен үшін. Неге десеңіз, адам әлемдегі ең, дүние жүзіндегі ең бірінші адам. Әрине, сонда оңай болған жоқ деп айтсам да болады. Музыка мен пластикаға қанық метафизикалық спектакльді сахналау үшін шығармашылық ұжым бар болғаны бірнеше апта дайындалған. Соған қарамастан, әргім өз ролін жоғары деңгейде алып шықты. Өйткені режиссер ешкімге ұқсамайтын жаңа әдістерді қолданды. Бұл режиссердің бір ерекшелігі адамға ең бірінші текстсіз бір еркіндік береді. Жаңа мазмұнын қорытып алу үшін. Этюд дейді ғой. Сонымен жұмыс істеді. Читкадан бастаған жоқпыз біз, әдеттегідей. А бұл жолы басқа сахнаға шықтық та, жаңа тренинг дейді, жаттығулар, этюдтар, сөйтіп-сөйтіп, аз ғана уақытта спектакльдің құрылғанын өзіміз түсінбей қалдық. Қойылым көрермендерге ой салар анық. Шығармашылық ұжымның басты мақсаты да осы. Әлемнің көптеген театрларында сахналанып келе жатқан жауқар туынды елордалықтардың да көңілінен шығып, жастар театрының репертуарынан ойып тұрып орын алды.
Олыларға тағызым, ұрпаққа аманат. Бұл өзі өнер және әдебиет майталмандарының мерейтойына бай жыл болды. Айтулы даталарға орай, еліміздің түкпір-түкпірінде концерттер мен әдеби поэзиялық кештер өтіп жатыр.
Процессте екі бөлімнен тұрады. Бірінші ұнтақтаудан кейін резинке түйіршіктері тірілектен өтеді. Яғни артық қалдықтары түсіп қалып, тек резинкелері қалады. Ізінше бұл процесс қайталанылады. Айта кету керек, ұнтақтау үш өлшемді өнім шығарады. Бір миллиметрлік резинке түйіршіктері жылдамдықты бәсеңдеткіш өндірісіне арналған. 2-4 миллиметрлі балалар ойын алаңына, жасанды көгал, жүгіру жолақтарына арналған. 5 миллиметрлі резинке еденге арнайы өндіріледі. Дайын өнім енді қаптау бөліміне жіберіледі. Сортына байланысты әр қайсысы 30 келілік қапқа салынады. Салмағы өлшеніп, қаптың аузы тігіледі. Сыртына зауыттың логотипі жабыстырылып, резенке түйіршіктер сақтау бөліміне жіберіледі. Шығарылған резинке түйіршіктерінен мынадай балалар алаңына төсеніштер төселеді. Бұл төсеніштің артықшылығы балаларыңыз құлап қалса жарақат алмайды. Екіншіден, ыстыққа да суыққа да төзімді. Үшіншіден, құрылыс материалы ретінде пайдалы ұзақ қашыдайды. Сонымен сапалы, қолжетімді, экологиялық тұрғыда таза. Міне, отандық тауар осылай жасалады. Бұл Дархандала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Саяхат адамды түбегейлі өзгертеді. Ойырсын кеңейтіп қана қоймай, сонымен қатар дұрыс құндылықтарды таңдауға көмектеседі. Біздің хабардың әр шығарылымында біз сіздерге байтақ еліміз Дархандаланың ең әдемі деген саяхаттауға арналған орындарын көрсетеміз. Бірақ бүгін өзгеше. Біз елордалық автосаяхатшылармен бірге ата-ана жылуынан айырылған бал бөбектерге қуаныш сыйлау мақсатында балалар үйіне келдік. Бәрін басынан бастайық. Осыдан 7 жыл бұрын елордада автоәуесқойлар мен саяхатшылар клубы құрылды. Әр түрлі қызмет саласындағы әр түрлі адамдарды біріктірген бір идея. Осындай автокөліктерді жақсы көретін бір топ бастамашылар болып жиналып қалдық. Автокөліктеріміз үлкен, жүрегіміз де сондай дегендей. Бүгінгі таңда жол талғамайтын автоклубта 50-ге жуық адам бар. Қауымдастықтың негізгі бағыты оффроуд және саяхат. Біз мұндай ауқымды саяхаттарды кем дегенде жылына бірнеше рет ұйымдастырамыз. Екі айда бір рет шағын саяхатқа шығамыз. Қайырымдылық шаралар жиі өтіп тұрады. Біреуге жақсылық жасасаң, көңілің толады дейді ғой. Сделай приятное другим, чтоб тебе было хорошо. Клуб мүшелері жыл сайын түрлі балалар үйлеріне барып, іс шаралар, фестивальдар өткізеді. Тіпті балалар үйінің тәрбиеленушілеріне түрлі экскурсиялар ұйымдастырады. Бұл туристік маусымның басы да осы игі іспен ұласты. Балаларға қуаныш сыйлау мақсатында балалар үйіне барамыз. Шағын сыйлықтарымыз бар, шоу бағдарлама, әншілер, сиқыршылар көңіл көтереді деген үміттеміз. Мұндай сапарларда саяхатшылар балаларға ойыншықтар мен тәттілерді сыйлап қана қоймай, туристік тәжірибелермен де бөліседі. Балаларға қалай саяхаттау керектігін, қауіпсіздік шаралары туралы айтамыз. Табиғатты аялау, қорғау керектігін түсіндіреміз. Және әрине тазалық шаралары туралы айтамыз.
Бүгінгі сапарға қатысушылар егізді пайдалы, ал пайдалыны жағымды мен ұштастырады. Жол талғамайтын үлкен көліктерге балаларға арналған тәттілер мен ойыншықтар мен қатар, табиғат аясында демалуға арналған жабдықтар да жүктелді. Когда пикник будет? Бұл табиғат аясында демалуға қажет заттар. Үстел, орындықтар, шай ішеміз, самауыр, барбекю, мына тоңазытқышта ет те бар. Жолға шығуға бәрі дайын. Сыйлықтарға толы қораптар, жанармай толтырылған, жол талғамайтын көліктер, реттелген навигаторлар. Автокеруен Ақкөлге қарай жолға шықты. Бұл Астанадан солтүстікке қарай 100 шақырымдық жер. Ақкөл көлінің жағасында орналасқан шағын аудан орталығы. Біз оған А1 Нұрсултан Щучинск тас жолы арқылы жетеміз. Үш сағаттай бізге шыдауларыңа тура келеді. Көлемі кішкентай болғанмен үлкен тосын сый балаларды таң қалдырды. Алдарыңызда Фалабелла, әлемдегі ең кішкентай жылқы тұқымының өкілі. Скажем, в такой небольшой миссии приехали сюда к детям порадоваться вместе. Мұнда келген басты мақсатымыз балбөбектерге қуаныш сыйлау. Мұнда автоклубпен қатар біз де келдік. Біз ат спортымен айналысамыз. Балаларды жылқымен таныстырып, атқа мінуге үйретіп, жалпы таныстыруға келдік. Мүмкін болашақта ат спортымен айналысқылары келер. Сонда яқ балаларға мереке сыйлағандардың ішінде астаналық филармония әншілері, нағыз сыйқыршы, сыйлықтар, ойын-сауық және автосаяхатшылар бағдарламасының басты хедлайнері Шегені Ермек Сазда Езген Батыр. Осы жердің тумасы Қазақстанның төрт дүркін рекордшысы, Гиннес кітабының рекордшысы, волейбол және пауэрлифтингтен спорт шебері, гір спортынан спорт шеберіне үміткер, күш атасы Қажымұқанның жолын жалғастырушысы Сергей Цирюльников. И ты получаешь вот такой красивый узел из гвоздей, окей? Как делал дедушка Қажымұқан. Мои выступления заключаются в том, чтобы не просто показывать силовые номера. Менің жұмысым тек күш өнеріне қатысты номерлерді көрсету ғана емес. Байқағаныңыздай, мен батырларымыздың күш мәдениеті туралы айтып беремін. Тарихымызды, маңызды оқиғалар туралы, тарихымыздағы маңызды адамдар туралы айтып беремін. Менің ойымша, еліміздің күш мәдениеті өте бай және ол Қазақстан жастарын біріктіретін шаңыраққа айналуы тиіс. Очень богатая она должна быть неким шаныраком, который объединяет вокруг себя молодежь Казахстана. Балалар риза, мереке сәтті өтті. Мұны бақытқа толы балбөбектердің көз жанарынан байқауға болады. Ол өте мықты, тіпті тағадан жүрек жасай алады. Маған шарларды қалай жарғаны ұнады. Маған көп сыйлық әкелгендері ұнады. Біз түрлі түсті бояуларды бір-бірімізге лақтырып ойнадық. Менің есімім Алдияр. Жасым 15-те. Болашақта спортпен айналысып, футболшы болғын келеді. Іс-шараны ұйымдастырушылар да риза. Енді автосаяхатшылар Ақкөл сапарын табиғат аясындағы демалыспен жалғастырмақ, себебі бұл жердің табиғаты көз тартарлық. Жер әкіншік деп аталады. Ақкөлден 40 шақырым жерде орналасқан биік қарағайлар, әдемі қайың, көл. Дәл осы жерде саяхатшылар кешкі астың қамына дайындық үстінде.
Мұнда жету үшін Ақкөл ауданының Амангелді ауылына келу керек. Ауылдың атауы көрсетілген көрсеткіштің жанында қарама-қарсы бағытқа бұрыламыз. Содан кейін дала жолымен тағы 25 шақырым жүреміз. Мұнда су қоймасының жағасында туристер үшін жайлы кемпинг қарастырылған. Дәл осы жерде көлігіңізді қалдыруға болады. Себепті адамдар өзінің аттарын түрлі табиғи нысандарға жазып кетеді. Сүне алмай қойдым. Я, бұл табиғи нысан емес дегенмен туристік нысан. Мұндағы дәретханалардың да жағдайы осы. Шынын айту керек, үйліп жатқан қоқыс пен шашылып жатқан пластикалық бөтелкелерді көзім шалмады. Мүмкін бұл жер аса танымал болмағандықтан шығар. Себебі бұл жерге тек саналы саяхатшылар мен жергілікті тұрғындар ғана келеді. Бұл орын туралы желде ақпарат жоқтың қасы. Біреуі әкіншік дейді, кейбіреулері оқыншік дейді. Қалай болғанда да маған сеніңіз. Мұнда өте әдемі. Әсіресе күн батқан кезде жары қайналаны ерекше түстермен бояйды. Алотта қорылған кәуап пен самауырдың шайы бұл күннің керемет аяқталуы болды. Сіздер Дархан Дала жобасын тамашаладыңыздар. Саяхаттаңыздар және игі іс жасаңыздар. Қоқыста түс қағаздан бастап, гипсокардонға дейін тауып алуға болады. Я, біздің азаматтар өздерінің тұратын үйлерін дұрыстап салып, әдемілеп жөндеп алаттағы қаланың сыртының тазалығына аса назар аудармайды. Қалада құрылыс қарқынды, ал қоқыс қалдықтары қайда төгіледі. Бүгін осы туралы айтамыз, бұл тексердік бағдарламасы мен Ақбөпе Тәңірберген. Біздің құрылысшылар қаланың сыртын қойып, енді қаланың ішіне де төгіп өруге көшкен ғой. Енді былай қараса сол болып есептеледі қазір. Енді қаланың сыртына шықпай, енді ішіне төгіліп отыр. Құрылыстан қалған қатты қалдық қой? Да, құрылыстан қалған қалдықтар. Жаңағы бұл жер Есіл акиматының тиесілі болып келеді. Сондықтан бұл кеп тұрғанымыз сол Есіл акиматының тиесілі жер. Бұл жерге уже көктемнен бері қоқыс қалдықтар төгіліп отыр. Енді сатқа шықпай, осы қаланың ішіндегі жерді анықтап тұрмыз. Мұндай нүктелер көп па қалада? Бұндай нүктелер қазіргі біздің өзіміздің есебіміз бойынша 300-ден асып түседі деп айтамыз қазір. Өзіміздің санағымыз бойынша. Ну, енді тағы да қайталап өтейік, бұның көбінесе 90%, 80% Есіл ауданына тиесілі деп есептейміз. Әкімдіктің құзыретін жатады, бұны анықтап жинау, жаңа тазалықты қарауға жинап, жаңа неге полигонға тапсыруға әкімдіктің құзыретін жатады. Енді іздеу, анықтау, төккен уақытта ұстап алып жаңағы әкімшілік жауапкершілікке тартып, ол енді біздің жергілікті полиция құзыретінде біздің бөлек-бөлек жаңағы экипаж дейміз, экипаждар жүреді. Қазіргі уақытта сонда жасақтар жасалған, сонда жұмыстар қазір атқарылып жатыр. Қала бойынша бізде Нұр Сұлтан қаласында миллион халық тұратын үлкен шаһар ғой. Мегаполис. Қоқыстардың бәрін қайда шығарады? Қанша белгіленген полигон бар? Қанша арнайы қатты қалдыққа арналған орындар бар? Қалада бір орын ғана бар. Сол полигон. Сол жерде жаңағы қалдықтарды көму үшін болады. Ол Астана экополигон серіктестігі болып табылады. Ал басқа қоқыс жататын жерлер, ол негізі заңмен белгіленбеген қоқыс полигондар болып саналады. Қанша заңмен белгіленбеген қоқыс полигондар бар? Халық өзі жасап алған төбебері тапарып, ондайлар бар ғой? Иә, бар. Ол ақпарат 2022 жылы бойынша әлі белгілі емес. Екені бұл ақпарат ғарыш деректері негізінде Қазақстан ғарыш сапары геопорталында қалыптастырылады. Бірақ мысалы 2021 жылы жаңағы қоқыс жататын нүктелердің саны 386 болды. Оның 215-і Есіл ауданында тіркелді. Өйткені Есіл ауданында құрылыс өте қарқынды. Адамдар құрылысты салат, үй салат, материалдардың, қоқыстардың қалдықтары
жастардың барып кескірген жерге төгі саламын сонда? Да, солай болады. Жанағы, олар енді көптеген құрылыс компаниялар болып табылады. Жанағы заңсыз қоқыс төгушілердің саны, олар бәрі құрылыс компаниялар. Негізгі олардың проблемасы, мәселесі жанағы қоқыстарды полигонға апару үшін олар ақша жұмсайды оған. Оларға қымбат болады. Сондықтан олар сол ақшаларын, қаражаттарын көп жұмсамай, жанағы заңсыз жерлерге төге береді. Жамалат мырза, мына қоқысты егер белгіленген полигонға апарып төксе, қанша теңге алады бір көліктен? Бір көліктен, енді көліктің, былай қарасаңыз, мөлшері әртүрлі ғой. Бірі кубына байланысты, бірі 10 кубтық, 20 кубтық, енді кубына 3 мың теңгеден артық алады. Енді мен қанша куб апаратын мен білмеймін әрбір машинаның. Ну, енді 10 кубтық бар, 20-40 кубтық бар машинер. 10 кубтықтың өзі кубы 3 мың теңгеден 30 мың теңге төлеу керек. 30 мың аспай 40 мың теңгенің мөлшері. Одан да далаға төге соған артық болып тұр. Сол ақшаны төлегісі келмегеннен кейін қаланы ластап жатыр ғой бұлар. Ну, сол дейміз де. Нұрсұлтан қаласында белсенді құрылыстың жүріп жатқанына міне 30 жыл деп айтуға болады. Осы уақытта сіздердің ұйымдастырған рейдтеріңізден, ескертулеріңізден, айыппұл салуларыңыздан еш нәтиже болмай тұр ғой сонда олар тоқтамаса? Олар тоқтамайды, өйткені бұл тағы бір себебі бар. Жаңағы қоқыс жататын жерлер, олар көптен әкімшілікке жатады. Өйткені ол әкімшілік жерлерінде жатыр. Сондықтан бұл ретте шаралар қабылдайтын мемлекеттік орган қоршаған ортаны сақтау және табиғатты қорғау басқармасы болып табылады. Оларда өздерінің бір ұйымдары бар, жаңағы шарттар қабылдайтын, сол орындарға шығып, сол бүкір қоқыстарды жинайтын сол орган болып табылады. Жауапкершілігі төмен құрылыс компаниясы төгіп кеткен, лақтырып кеткен қалдықтарды әкімдік жинай ма аяғында? Иә. Ол өйткені әкімшіліктің планына, жоспарына жатады. Олар жыл сайын оларға сондай жұмыстар бөлінеді оларға. Олар жинайды. Жою керек сол бүкіл нүктелерді. Біз дәл қазір Есіл ауданындамыз. Бұл жері әкімдікке тиесілі, қоқыс төгілетін жер емес. Маңайдың бәрін көріп тұрсыздар, құрылыс қарқынды, үй салынып жатыр. Ал олар қоқыстарын мына жерге әкеп төгуде. Бұл қоқысты Нұрсұлтан қаласының әкімдігі тазалау керек. Есіл ауданының әкімдігімен бірге. Өкінішке қарай біз тұрғындардың өзін тазалықты сақтайық деп шақырғанымызбен әкімдіктің өзі өз жерін тазалап отырған жоқ. Бұл жерге негізі Есіл ауданының әкімдігі рұқсат берген қаланы сыпырып, тазалағаннан қалған шаң-тозаң топырақты төгуге уақытша рұқсат берілген, бірақ оны пайдаланып әкімдіктің өзі төгіп жатыр ғой дейтін құрылыс компаниялары бұл жерге осылай қоқыстарын әкеп төге салып жатыр. Қақ ортасында мынау бетон айналдыратын көлігін жуып, мына қалдық суын төгіп жатыр. Міне, мына жерде миксерлерді жуға арналған орын деген арнайы тақтайша қойылған, бірақ бұның қаншалықты заңға сәйкес екені белгісіз тағы да. Қаланың ортасына лас су төгіліп жатыр. Неге мына газ құрау керек? Почему мынаны неткен? Көрдіңіз бе, газды әкеп сұрасаңыз? Мына жігіт айтады, мынау құрылыс компаниясы осы жерді белгілеп қойған деп. Құрылыс компаниясы керек жерді өзі белгілеп мынадай тақтайша қоя беруге құқылы ма? Жоқ, жергілікті атқарушы органнан рұқсат алу керек осын. Мұны көріп тұрсыздар, сарылдатып лас суды қаланың қақ ортасына төгіп жатыр. Қаланың ол қанша жерден рұқсат берсе, бере алатын құзыретті орган болса да қаланың ортасына мынадай лас суды төгуге рұқсат беруге тиіс емес қой. Тиіс емес, да, ондай жерге белгілі орган болу керек. Өздерінің белгіленген орындары мындай рұқсат болмау керек. Бұл жерде қандай құдіретті құрылыс компаниясы үй салып жатқанын көру керек деп ойлаймын. Бұл қандай үй салынып жатыр, құрылысын кім жүргізіп жатыр, қашан аяқталатын жөнінде мәлімет алайық десек, құрылыстың төл құжатын таба алмай тұрмыз. Не салып жатсыңдар мына жерде? Не салып жатсыз, не салып жатырмыз, білмеймін. А бастықтарыңыз кім, иесі кім? Танымаймын, жағадан келдім. Білмейсіздер ма? А мен жағадан келдім. Тіпті құрылысшылардың өзі білмейді қандай құрылыс компаниясының нысанын салып жатқанын. Міне осындай құрылыс компаниялар не төл құжаты жоқ, қаланың ортасына қоқысты да лас суды да төгеді, заңға мүлдем бағынбайды. Көрдіңіздер ма? Бақылау жоқ бұл жерде.
Сіздер қаланың сыртына барып, көре аласыздар, ол жер тазаланды ма, қай жерге қоқыс төгілді, бірақ сіздер ғарыштан түсірілетін суретті күтіп отырасыздар? Жоқ, біз оларды күтеміз, өйткені нақты сан білуіміз керек, бірақ оларды күтпей-ақ жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мысалы, осы сәуір айында біз бүкіл аудандарды аралап шықтық, Сарыарқа, Алматы, Байқоңыр, Есіл. Енді ең жаңағы сан көп табылған қалдықтар ол Есіл ауданында болып жатыр. Өйткені сіз айтқандай ол құрылыс жүріп жатыр ол жерде. Содан кейін Байқоңыр ауданының маңында да базардан төгілетін қоқыстар бар, иә? Әрбір ауданда бар ең саны төмен аудан ол Сарыарқа ауданы болып табылады. Өйткені құрылыс жоқ, ол жақта базар жоқ. Мен таза болып деп атауға болады. Мен келесі нүктеге келдім. Бұл жерде көріп тұрсыздар, Астана тазалық компаниясының көлігі тұр. Қаладан сыпырғаннан шыққан қалдықтарды осы жерге төгеді. Мынандай топырақ, шаң тозаңды. Олардың келіп төгіп жатқанын көріп, әрине басқа құрылыс компанияларда осы жерге қоқысын емін еркін әкеп төгеді. Дастан, мұндай заңсыз қоқыстар көп болып тұр ғой Есіл ауданында. Да, в Есілском районе очень много. Я, Есіл ауданында өте көп. Былтырдан жатқан қоқыстар әлі бар. Елордада рұқсат етілген жалғыз қоқыс полигоны бар. Ол Байқоңыр ауданында, Алаш шоссесінде орналасқан. Есіл ауданынан қоқыс апарып төгіп жүруге өте алыс. Апарып қайтып келу керек. Қанша жанар жағармай керек. Бұл маршрутпен 10 рейс жасағанша осы жаққа жақын жерге төге салған оңай болып тұр. Себебі осынша шығынға батқанша ұсталып қалған жағдайда айыппұл төлеп құтыла салған оңай. Осы қаланың маңына төгіліп жатқан қатты қалдықтан қандай залал келеді біздің қоршаған ортаға? Әрине, оның залалы бар. Өйткені әрбір жаңағы қоқыс қалдықтар жатқан жерде ол топырақтың ластануына, жер асты суларының ластануына және атмосфералық ауаның ластануына жол береді. Сондықтан ондай қоқыстарды әрине жою керек, ондай болдырмау керек. Меня начало завораживать, я думаю, еще в школе. Мне кажется, помню этот момент, когда я попал на оперу «Тоска» в наш алматинский «Готоп имени Абая», тогда еще «Готоп». И дирижировал Ренат Салаватов. И я увидел, я просто влюбился в это искусство, потому что мне показалось, что это такая прям чистой воды магия. Когда человек при помощи рук и мимики здесь и сейчас производит на свет некую исполнительскую интерпретацию чего-то, партитуры которой уже, может быть, там порядка 100 лет, а она каждый раз звучит все равно по-разному. Я музыкант. Я считаю, что музыкант – это слово, которое как раз-таки всеобъемлющее, оно такое, на мой взгляд, крайне нескромное, и оно включает в себя все вот эти ипостаси, включая там аранжировщика, музыкального продюсера, бенд-лидера, дирижера, гитариста. Вот, это просто, как говорится, что угодно, лишь бы не работать.